Қарғанда Сенат Open Cup 2024 шахмат турнирінің жартылай финалы өтті. Оған мәслихат депутаттары, облыстық және қалалық қоғамдық кеңес мүшелері және бақ өкілдері қатысты. Орталық аймақтың, яғни Астана, Қарағанды, Ұлытау өңірлерінің 75 ойыншысы бақ сынасты. Үздік шыққан 25-і тамыз айының соңында Астанада өтетін финалда бәсекеге түседі. Бірдел өзіміздің жарыстарға қатысқан жоқпын. Осы менің мынадай үлкен сайыстың бірінші рет болып отыр. Шахматты бала кезімнен ойнаймын, 5 жасымнан бастап әкем үйреткен. Астана қаласына баруға, финалға кіру үшін тырысамыз енді бәрін. Қолымыздан келген нәрсенің бәрін.